Арнамызға жаңадан қосылған барша көрермендер, қайырлы таң. Біз бағдарламамыз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Ер Жәнібек қорының президенті, медицина ғылымдарының докторы, профессор, қоғам қайраткері Мақсұт Темірбаев мырза. Ассаламу алейкум, аға, қош келдіңіз. Уағалейкум салам. Бүгін ерекше сұхбат болайын деп тұр, себебі биыл қазақтың даңқты батыры, қолбасшы болған Ер Жәнібектің 300 жылдығы. Осы қорды өзіңіз басқарып жатсыз. Жалпы бірінші сұрақ мынадай болмақ, аға, өзіңіз қоғам қайраткерсіз, біріншіден дәрігерсіз, медицина ғылымдарының докторсыз, профессорсыз. Жалпы осындай қоғамдық жұмыстармен шұғылдануыңызға не себеп болды? Енді мен әр адам тек қана бір арнамен жүре алмайды ғой. Өмір деген жан жағынан жаңалығы да бар, жұмысы да бар. Сондықтан мен баяғыдан бұл қоғамдық жұмыспен көп жылдар айналысып келе жатқан адаммын. Осы Қазақстанда дәрігерлердің қоғамдығын 13 жыл басқарғанмын. Содан кейін оны жас мамандарға тапсырып, енді демаламын ғой деп жүрген кезде мінекей осындай мынау тарихқа үңіліп ағайындармен араласқан кездерде маған сол біраз ағайындар осы қорды бір жөнге салып берсеңіз деп ұсыныс болды. Содан кейін енді үлкен кісілер, мысалы Тұрсынбек Әкішев деген ағамыз, осы Мақсұт тәжірибең бар ғой, осы сен шамалы Қытайдан келген ағайындарға араласуға қиын, сіз осы жергілікті азаматсыз. Сондықтан тіл табысуға, бәріне де елімізге жолын ашып беруге де көмек жасауға қолыңнан келеді дегеннен кейін мен осы қоғамға келдім. Бірақ әрине оны өкініп тұрған жоқпын, өйткені осы қоғамның арқасында талай ағайындармен танысып, мынау Қытайдағы, Моңғолиядағы, шетелдегі ағайындармен танысып, біраз өзіме тарихи деректерді жинадым деп айтсам болады. Жақсы. Ал Ер Жәнібекке келетін болсақ, биылғы 300 жылдығы қалай аталып өтуде? Жалпы ең басты шара қашан болады? Қазірге дейін не атқарылды? Қандай жұмыстар жасалды? Мен енді бұл Ер Жәнібек қорына президент болып келгеніме 4 жылдай болып қалды. 2009 жылы келгем. Содан кейін біраз енді көп нәрселер, ойдағы нәрселерді қалыптастыру үшін әрине көп ойландық. Біраз бағдарламалар болды. Соның қандай шаралар болады, соның бәрінде талқылап, ақылдасып деген сияқты. Сондықтан биыл нақты туған жылы болғаннан кейін 300 жылдығын атап өту үшін әрине былтырдан бастап бұған біз дайындалдық. Оған бағдарлама жасап көп нәрселер биыл іске асатын шығар деп ойлаймыз. Ол басталды. Бірінші сұхбатымыз қаңтар айында баспасөз мәслихаты өткізілді, білесіздер. Содан кейін екінші февраль күні мынау Қытайдағы біздің бауырларымыз үлкен концерт, Серік Әбілұлы деген сол жақтан келіп өзінің кеш өткізді, қазақ қауымдастығымен бірге Ер Жәнібек қоры өткізді соны. Содан кейін кейінде мінекей мынау үлкен бағдарламаның ішінде осы біздің университеттерде жастарды таныстыру, Ер Жәнібектің танымдық жұмыстар. Иә, танымдық жұмыстар, соны жұмыстар жүргізіліп жатыр университеттердің бәрінде де. Сосын мынау ағайындар басқа жерде, Астана, Шымкент, Қызылорда, Қостанай, Қызылжар, Петропавлда да сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның бәрі мына бағдарламаның ішінде тұр. Сосын әлгі кезде 11 мамыр күні білесіздер баспасөз мәслихатты өткізді. Біз оған негізгі мұра болып қалатын, баяғыда қазақ бай ғой, біздің ауыз әдебиеті. Бірақ сол ауыз әдебиетін өзінде жақсылап тұрып тексерсе, соның бәрі де жатқан тарих. Мінекей соған мінекей дәлелмен айтқым келеді. Мынау мысалы Академия науктағы әдебиет институты, Уәлихан Қалижан деген ғалымымыздың арқасында мінекей сол жерде біздің мамандар жұмыстап, Ер Жәнібек Бердәулетұлына тарихи деректердің бәрін де Қытайдан келген, Моңғолиядан келген соның бәрін қопарып жазып, факсимиле ретінде шығарып, бұл дәлелдеп тұрып шығарып, кириллица ме, араб тілінде де соның бәрі латын тілімен жазған мағлұматтар бәрі мына кітапта келтірілген. Екінші үлкен мынау мінекей осы жерде Ер Жәнібек қорының атынан шығып тұрған мынау Ақыр Жәнібек кітабы Тәукей Сұлтанұлы деген мынау Моңғолиядағы ағамыз жазған екен баяғыда. Бұл жерде өте мықты тарихи роман. Сол Ер Жәнібекке байланысты, сол кездегі жоңғармен, қалмақпен соғыс жақсылап тұрып көрсетілген. Сондықтан оны бұл енді Моңғолиядан шыққан
бірақ сол кісіден рұқсатын алып, содан кейін осы жерден біз шығарайық дегеннен кейін ол кісі шығарыңыздар, өйткені мынау қалың ел білсін ер жәнібек кім екен деп, соны біз оны шығардық оны да. Үшінші, мінекей өзіңіздің қолыңызда ұстап отырсыз мынау бейнетасы ба, осыны Базарбек деген бауырымыз осының бәрін шығарып, Баянғали Әлімжанов деген біздің білесіз мықты сазгер әншіміз бар, соның мына жерде соны жыр дастаны ер жәнібекке байланысты осы жерде бар. Содан кейін 2009 жылы мына қалбатауда ер жәнібектің басына үлкен ескерткіш қойылды. Бұл жерде міндет түрінде айтып өту керек, біздің де осы кездің батырлары деп айтсам да ол дұрыс болар деп есептеймін. Қанат Сүлейменов деген мынау үлкен ескерткішті жасап өзімен қойып, сол жерден ас берілді 2009 жылы осыған байланысты. Керейде батыр Жәнібек, қаз дауысты Қазбек, қу дауысты Құттыбай, қаракерей Қабанбай, қанжығалы Бөгенбай, абылай сенің тұсыңда сол бесеуі болыптай, кейі батыр кейі би, тәңірім берген сондай си, ұмыттың ба сон абылай деп Үмбетай жырау сонау 18-ші ғасырда жырға қосқан ер Жәнібек жайында бүгін біз әңгіме қозғадық. Әңгімемізге арқау болып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Қадірменді көрермен, студиямызда қонақта болған медицина ғылымдарының докторы, профессор, ер Жәнібек қорының президенті Мақсұт Темірбаев мырзаға өзіңізге алғыс айтамыз. Мына қолға алған жұмыстарыңыз тек сәтімен бітсін деп отырып, бағдарламамыз әрі қарай әуезденмен жалғастырсақ.